Амансыздар ма ағайын, сіздермен көктемнің тамаша күнінде кездескенімізге біз өте қуаныштымыз. Қазір жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілейін деп тұрған шағы деп осы көктемді бізде аталарымыз бейнелейді екен. Сол көктемнің кезінде дәруменге толы смузилерді жасайтын боламыз. Бұл енді 90% өздеріңіздің ұсыныстарыңызбен, өздеріңіздің хаттарыңыздан кейінгі туған ой. Бүгін міне кәдімгі дәруменге толы көкөністерді, жемістерді барынша молынан пайдаланып, алда жаз келе жатыр, әрі шөл басуға болатын, әрі диеталық, әрі қарныңызды да тойдыратын, пайдасы ұшан теңіз сусындарды бірге жасайтын боламыз. Ұлттық арна қосулы болсын. Біз мәзірдегі сусындар бөлімінен смузи деген терминді көреміз. Алайда көбіміз оның не екенін білмегендіктен күмәнданып, таныс сусынға тапсырыс береміз. Расында да смузи деген не? Смузи атауы ағылшынның смузи сөзінен ауысқан. Бұл термин жұмсақ, жылтыр, жағымды деген сөздермен түсіндіріледі. Расында смузи жеміс-жидектер немесе көкөністер мен сүт не сумен араласқан қою біртұтас сусын. Бұл коктейль ақшта 1960 жылдары танымал бола бастады. Смузи сөзі хиппи суп мәдениетінен бастау алады деген тұжырым бар. 1980 жылдары смузи өндірістік масштабта дайындалып, сұлулық пен денсаулық сусыны ретінде сатыла бастады. Қазір Нью-Йорк пен Лондонның өзінде тек смузи сатумен айналысатын 15 мың орын бар. Олай болса, біз сіздердің уақыттарыңызды алмай бірден сізге көшейік. Мен өзімнің тоңазытқышымнан бүгін қысқа сақталынған қарақатты, мінекей, қарақатты көрсетсеңіздер болады. Қарақат және малина таң қурайды алып келдім. Бұл қысқа сақталынған, мұздатылған тоңазытқышқа емес, мұздатқышқа сақтаймыз. Жағдайды ескерте кетем. Бізде осы смузиларды қалай дайындаймыз деген сұрақ өте көп болады. Жалпы мен өзім қыз келіншектердің болсын, ер азаматтардың бетінің терісіне қарап, қалай тамақтанатынын бірден байқаймын. Мысалы үшін, суды көп ішетін болсаңыз, сіздің теріңізде ылғалды болып тұрады. Ал егер суды аз ішетін жағдайда, аз ішетін адамдардың беттері өте құрғақ болып, қабыршықтанып тұрады. Ал енді сіздің ағзаңызда май өте көп болатын болса, бауырыңыз қатты ластанған болатын болса, бетте міндетті түрде безеу болады. Бетіңіз не нәрсеге болсын қышып, кәдімгі реакция беріп тұрады. Қазір бізде аллергия деп айтып жатамыз. Болмаса, түрлі тері ауруларының барлығы осы бауырдың өттің толғандығынан, бауырдың ластанғандығынан болып жатады. Сондықтан бізде ағзаны тазалау деген мәселеге біз көп мән бермейміз. Менің үнемі айтып жүретін сөзім бар. Біз қолымызды жуамыз, шашымызды жуамыз, бетімізді жуамыз, киіміміз, бәрін жуамыз. Біздің жумайтын бірақ нәрсеміз бар, ол не? Ол біздің ағзамыз. Сондықтан да ағзаға бір енді жақында ораза ай келе жатыр. Бұл да ағзаға деген тазалық. Жалпы ағзаны айына болмаса да, негізі айына тазалап тұрғанға не жетсін әрине, бірақ оған мүмкіндігіңіз болмаса, жылына 2 рет 10-15 күннен толық тазалаудан өткізіп тұру керек. Ағза тазаланған кезде адамның денесінде ауру болмайды екен. Қазақ айтады, ауру астан емес. Ауру астан дейді, аштан өлмейсің, астан өлесің деп жатады. Сондықтан осындай смузилерді біз бүгін қазір жасап көрсететін боламыз. 10 күн осы смузиде отыратын болатын болсаңыз, сіздің салмағыңыз 5-7 килограммға азаяды, бетіңіздің терісі тазарады, ағзаңыз тазаланады. Олай болса, біз бастайық. Ең бірінші міне, ең оңай, бұл тіпті минутты да қажет етпейді, секундына бітеді деп айтсақ та болады. Смузидің бұл 4 түрін көрсетейік қазір біз сіздерге. Мысалы, бірінші сумен бастайық. Бізге бұл үшін не керек? Мен өзімнің ең сүйікті смузиімді жасайын. Мысалы үшін киви деп алайық, иә? Киви, алма, және аскөк. Көп жағдайда біз аскөкті құры өзін жасап ішуге болады. Аскөкпен қиярды қосып, бірақ оның дәмі шамалы дәмсіздеу болады. Мен сол үшін алма мен киви мен қосып жасаймын. Сонда киви мен алманың тәттісі мына аскөктің ашқылтымдау дәмін басып кетеді. Смузиіңіз тәтті болып шығады. Және мынау имбирь. Имбирь дегеніміз қазақша зімбір деп аталынады. Базардың барлығында сатылады. Бұл бақшаларда өседі. Егер бұны таппасаңыз, қосып қажет емес. Бұл бізге не үшін керек? Бұл адамның ағзасындағы майды ерітуге қажет. Сондықтан біз бұдан кішкене бөліп, бұны көп қосуға болмайды. Өйткені дәмі өте ащы болып кетеді.
бір-екі бөліктен қоссаңыз, мына жерде киви бар, С витамині бар, алманың құрамындағы витаминдердің қаншалықты күш қуат беретінін бәріміз жақсы білеміз, аскөктің құрамындағы витаминдерді бәріміз жақсы білеміз. Бұған біз зембіл қосылған кезде бұл таза диет, табиғи диеталық сусын болып шыға келеді. Кеттік олай болса бізге. Ой, мынау қалай ашылады. Көбінесе блендердің өте, осы менің ұстап тұрған блендерлерім база дүкендерде қатты қымбат тұрмайды. Көп жағдайда бізде смузи жасаған кезде көп қателікке орынып жатады, қымбат блендерлер алып жатады. Қымбат болған кезде оның жаңа асай мүсе үйде көп болады, орналасуы да қиын болады. Және оны қолдануға көп уақытыңызды алады, жуу үшін де көп кетеді. Мынау бір ғана ыдыс, міне бір ғана чашка. Осы мен өзім көп қолданам. Осы қолымдағы блендерді, бұл өте шыдамды. Біз аз ғана жасайық, бір стақанға ғана жететіндей қылып жасайық, иә, міне. Су құйдық міндетті түрде. Өйткені кивидің өзін ғана жасайтын болсақ, бұл қою болып кетеді. Алма салдық, аскөк және зімбір, имбир салдық. Кеттік. Біздің смузиіміз дайын болып қалды. Қалағаныңызша міндетті түрде киви қосу керек, міндетті түрде алма қосу керек деген қатып қалған заң жоқ. Үйіңізде не бар? Қолыңыздағы түскен өнімдерін жасасаңыз болады. Аскөкпен қиярды қосып жасауға да болады, бірақ енді ол бірден айтайын, ол кішкене дәмсіздеу болады. Мен мына бір түрін алып қарайын, басқа түрін қазанға құйып алайын. Содан кейін смузи жасаған кезде адам байқау керек, сіздің аллергияңыз болмауы қажет. Әр түрін жасаған кезде бұны жуудың да қажеті жоқ, өйткені ішінде дәруменге толы көкөністер, ішқанда зиянды майлы ештеңке жоқ. Екінші түрін жасайық. Азғантайына құяйын. Мен өзімнің ең сүйікті смузиім осы. Таңқурай, бұл мұздатқышта тұр. Яғни бұл смузи жасаған кезде бұл міндетті түрде мұздай болып тұр, кәдімгі коктейль сияқты. Міне таңқурайды салдық. Бұған не қоссақ болады? Мысалы үшін лимон қосуға болады. Лимонды қосқанда байқау керек. Егер сіздің өтіңіз толық болатын болса, өтіңіз толып тұрған болса, қышқылға кәдімгідей ағзаңыз реакция беретін болса, қоспасаңыз да болады. Лимонның дәнектерінен тазалаймыз, тазалап аламыз. Мен бір бөлігін салайын. Бұл лимон қышқылды көбейтеді, тәбетті ашады. Таңқурайға біз банан қоса алмаймыз, себебі бұл екеуі бір-бірін қатты жақсы көрмейді. Кивидің жартысын қоссақ болады. Киви қосайын, кішкене алма қосайын. Өзіңіздің қалауыңызбен қалаған жемістеріңізді қосып жасасаңыз болады. Кеттік. Таңқурайда киви де тез езіледі, сондықтан да бұны көп араластырып қажет емес. Егер сіз тәттіні жақсы көретін болсаңыз, болмаса балаларыңызға арнап жасайтын болсаңыз, тәтті жақсы көретін болса, бал қоссаңыз болады. Бір қасық бал қосуға болады. Енді мен қант қоспауға кеңес беремін негізі. Себебі қант қосылғаннан кейін, мына көрдіңіз ба, тұнбасы бетіне шығады, сондықтан қасықпен араласып жеген дұрыс. Мінекей қалғанын алып қояйық. Енді біз мен сүт қосылған смузи жасап көрсетейін. Сүт қосамыз және қарақат. Сүт пен қарақат бір-бірін жақсы көреді, жақсы үндеседі. Смузидің түрі де өте әдемі болады. Қарақат қостым. Кішкене банан қоссам болады. Себебі кішкене алма қоссам болады. Бұған да зембер қосайық. Қайда біздің земберіміз міне? Себебі қарақат өте қышқыл, қышқыл болғандықтан біз бұның қышқылдығын басу үшін тәтті алма қоссақ болады. Қарақатқа лимон қосуға болмайды. Бұны дәл осы смузиді зембер қоспай, бірақ балаларға жасап берсеңіз болады. Бұл да тез дайын болады.
Енді тағы да бір ескере кететін жағдай, қазір мен 4-ші коктейлді жасайтын боламын. 4-ші коктейлді жасаған кезде ескеретін бір жағдай бар. Міне. Өте әдемі қарақат қосылған коктейл. Енді 4-ші коктейл бұл суғыямыз. Бұған бананды көбірек қосуға болады. Дәл осы коктейлді диета ұстап жүргендер кешкі асқа ішіп жатса болады. Өйткені банан өте тоқ тамақ, алма. Зимбир міндетті түрде, өйткені ұйықтайтын кезде бұл түнде ұйықтап жатқан кездегі сіздің ас қорытуыңызды жақсартады және майыңызды ерітеді. Бұл банан тоқ тамақ болғандықтан бұл жататын кезге кеңес беремін. Банан мен алманы көбірек салуға болады. Егер сіздің аллергияңыз болмаса, тәтті тамаққа қатты қиналмайтын болса, жақсы көретін болсаңыз, тәтті тамақты онда сіз тура осы смузиге бір қасық бал осы жіберіп кешкі асқа дайындасаңыз болады. Мінекей біздің 4-ші банан қосылған смузиіміз дайын болды. Жалпы смузилердің қаншалықты пайдалы екенін жаңағы біздің сюжетімізде де айтып өтті. Бұл жерде ешқандай дәрі қосылған жоқ, ешқандай бояу қосылған жоқ, табиғи көкөністер, табиғи жемістер. Ешқандай біз хош-иістендіргіш қосқан жоқпыз. Балаларымызға кез келген уақытта жасап берсеңіздер болады. Егер қаныңыз өте төмен болған жағдайда кәдімгі қызылшаны, шикірі қызылшаны осылай блендерге жақсылап өткізіп, алма мен кішкене дәмін келтіріп, киви қосып тәттілендіріп, гемоглобин төмен ұлыңызға, қызыңызға болмаса өзіңіз пайдаланатын болсаңыз, сіздің бір айдың ішінде қаныңыз көтеріліп, гемоглобин қан аздығынан емделуге болады. Табиғи жолмен бұның бәрі. Балаларыңызға күнде дайындап берсеңіздер болады. Су қосыңыз, сүт қосыңыз, қалай болса да еркіңізде. Бірақ ең табиғи, ең таза, ең оңай тағам деп мен айтқан болар едім. Бізбен бірге жасап жатқан болсаңыздар ас болсын, бізбен бірге жасамай жатқан болсаңыздар өкінетін ештеңке жоқ. Бақытты әйелдің парақшасына кірсеңіздер барлық рецепттер жазылатын болады. Астарыңызға адалдық, бастарыңызға амандық тілеп, мен сіздермен қоштасамын. Әзірше ұлттық арнада жарнама.